Knauf компаниясы құрғақ құрылыс жүйелеріне арналған жоғары сапалы профильдерді өндіреді. Бұл профильдер беріктікке, ұзақ қызмет етуге және қазіргі құрылыс талаптарына толық сай келеді. 60-27 және 27-28 төбе профильдері аспалы төбелер мен қаптама жұмыстарына мінсіз шешім. 50-75 және 100 мм бағыттаушы және тірек профильдер қабырға аралық қалқалар мен қабырғаларды қаптау және аспалы төбелер үшін қолданылады. Профильдер 0,6 мм қалыңдықтағы мырышталған болаттан жасалған. Бұл оларды ылғалға төзімді әрі тот басудан қорғайды. Орнату жеңіл әрі жылдам, дәл өлшемдермен ойластырылған пішін құрылыс процесін оңайлатады. Knauf профильдерімен жасалған конструкциялар берік, отқа төзімді және экологиялық жағынан қауіпсіз. Бұл сапаға, сенімділікке және жұмыс жайлылығына мән беретін кәсіпқойлардың таңдауы. Knauf – сенімді құрылыс, ұзаққа жасалған шешім.